Байлардың әңгімесі, блядь. Көрінбейсің ғой. Ой, көрінбегенде кеше Австралияға барып қайтқанмын ғой. Ана кенгурының баласы қалтасынан түсіп қалыпты. Соны салып келдім бар. Оңай емес, оңай. Өзің не алдың? Сол үйде Роналдоны күтіп отырмын да. Кеше балам фифа ойнап жатыр, дұрыс теппейді дейді да. Ей, өзіне айтсаң, ол Роналдоны дедім, шақырып бер дейді, жаңа шақырған том ғой сол. Мәке, А? мынау тауды бар ғой, чуть-чуть бері қарай жақындатып алсақ, сабыра жасап, ақша шығарып, кейін шығарып, иә? Сөйтейікші. А то ана чуть-чуть алыстырып алсақ. Мына танкім тұр ғой, танкім сол жерге дәл. Танк алдың ба не? Иә, ана кеше балам GTA ойнап танк әпер деп алғам ғой. Ана басын бүйтіп шетке бұра саламыз соны. Үйлерің ыстық емес па? Жоқ, кеше Антарктидадан мұз алдыртқан пингвиндермен бірге залға қойып қойдық қой, ә? Залға кіріп шығып жүр. Артық охранник жоқ па еді? Неғылды? Бля, анау балама автомат алып берген ғой. Аха. PUBG көріп тастап, ана охранник, төрт охранник атып тастаған ғой басынан. Сол басына керек еді. Баш, ұшатын ит сатып алдым ғой. Қойшы, сілей енді мына. Ой, рас, сенбейсің бе? Қайсы? Мына, мына жер. Ұшып кетті ғой. Ойын дұрыс, жаңағы жеткізе алмайтын бала. Саламатса, ана үйде ұрыс керіс болған кезде бірдеңелер сылдырлап сынады ғой, сондай магазин ба бұл? Иә, ыдыс аяқтар магазині ғой осы. Иә, иә, ыдыс аяқтар магазині. Сіздерде андай не бар ма, бүйтіп ішіне су құясың да, бүйтіп ішінде сулар домалақ болып тұрады, мына жағынан ұстап бүйтіп кесеге шай құясың. Шайнек. Иә, шайнек, шайнек, рахмет. Сосын сіздерде андай бүйтіп картошканы турап жатасың ғой, сәбізді бүйтіп тық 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 еткізіп қолың кесіп аласың ғой, аяп дейтін сондай бір Пышақ. Рахмет. Сосын сіздерде андай бір алма, банан саласың ғой, бүйтіп қосқан кезде дейді. Блендер. Иә, иә, блендер. Сау болыңыздар онда, жақсы. Тоқтаңыз, тоқтаңыз, сіз ұмытып кеттіңіз ғой, анау төрт бұрыш терминалға салатын, сыртында сандары бар, бәйтеректің суреті бар сыртында. А, ақша? Иә, иә, А, иә. ақша ұмытып кеттім, бәсе айтпай. Райондағы братандар. Осы Төреғали Төреәлі, Қайрат Нұртас дегендер кезінде тәшкі сүйреп көтеріліп кеткен ғой. Сол солардікі не тәшкі екен, не бірден көтеріліп кете беретін? Роналду ше, бір секундта ше 3850 теңге тауып екен ғой. Бір дедің, бір пачка темекің, қолың қалтаңда ғой. Потолокқа түкіріп қойып жата бер дейсің ғой. Оу, ысқырық айналып көзіңе тигенше ысқырдық қой, а? Сендер ма кеше 8 Жигулимен үйдің алдынан қайта-қайта айналып жүрген? Иә, біз ғой, брат. Е, бесет құсап айдап жүрсіңдер ғой, жай айдасаңдаршы. Медет черт деші. Е, родной, айтқызбай ақ қой деймін қазір. Қорықпашы, смело айтшы, медет черт деші. Медет черт. Не, қатайып тұрсың, бергеш. Бақаң бірінші шықсын, тиіспей ақ қой. Бұл бақа да бізді ұрды ғой кезінде. Братан, Айдана, тиіспеңдер, қарындасым, қарындасым деп жүріп алыпсың ғой, иә? Сценарий ғой бәрі, короче. Братан, колонкаң оригинал ма? Е, 3000 теңгеге алдық қой. Қумашы, оригинал 150 мың тұрмай ма? Е, ұрлап кеттім, короче, полицияға 3000 берген. Че там, родной, үстіңе көрпеше киіп алғансың ба? Моей девушке день рождения, моей девушке день рождения. Е, мұрын, бергеш. Сәлем, жігіттер. Кетей, голубойсың ба? Қалтаңда бір штук кальян бар ма, брат? Қалтамда бір ақ штук темекі бар. Қазір сенде кальян шығады, брат. Қалай? Е, анау кім білсін, қалай еді, звезда? Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Е, сен ау вайнгер емессің бе, да? Вайншы ғой, брат, вайншы. Вайншы ма? Вайнер ғой, братан. Пох. Е, осы сендерге сұрақ қояйын, родной. Қоя берсеңізші. Е, осы сендер бар ғой, инстаграмнан қалай ақша таба аласыңдар? Просмотрға ақша аласыңдар ма сендер? Е, осы ана інініңдің машинасының барлығы өзіңдікі ма? Пиздец, ә? Е, родной, бізде қалай еді? Пинто ма? Пинтоға апарса, пинтоға барайық. Е, ана ынжық жүр ғой. Е, бергесе, ынжық. А, бергел ау. Қалайсыңдар, жігіттер? Е, ынжық, е, қаяқтан келатсың? Мен кітапханадан келе жатырмын. Е, сен Айнұрдан келе жатсың ғой. Е, Айнұрдан келе жатыр. Е, ынжық, е, Айнұрды үйіңе шақырмайсың ба? Айнұрды ма? Иә. Кетші. Е, сен осы темекі шегіп көрмедің, е? Фу, жоқ. Е, көрсейші, е, бір рет, е. Жоқ, шек. Е, көрме, алсай, сусай. Е, мына шек. Е, жігіттер. Е, болды. Жай ма сендердікі? Темекі шеккендеріңе мәссіңдер ме әлде? А? Ей. Ұят емес па, жігіттер? Сендер көшедегі братандардың үмітін ақтау үшін жүрсіңдер. Мен ата-анамның үмітін ақтау үшін жүрмін. Ұят емес па? Десең. Е, ынжық, е, дұрыс жүрдің ғой, мал, е. Қашы, магазиннен 10 теңгеге сұрайсың. Еще қандай түрмен десейші? Мынандай түрмен. Сұрыктың қаншасы деп? Онда подарок жоқ. Жоқ, оны 10 теңге бар ма? 10 теңге бар ма? 10 теңге, 10 теңгені ұялтырмын. Е, от души, мә, орындады е. Мә. Ертең Нұрсұлтанға бұдан да жестко тапсырма маған тауып беру. Ана, ананы Сіздерге сенемін.